Мына сарғая ескірген фотодағы офицер шенді азамат кім? Кеудесінде орден, жанында аты. Фотосуреттің сыртында «Алматы кинохроника» 1943 жыл деп көрсетілген. Соғыста жүрген жауынгер болса, қан майданның бел ортасында Алматыдан естеп жүр. Осы бір жұмбақ суреттің негізінде көптеген зерттеулер жүргізілген еді. Мен университеттің кейін «Лениншілдік» газетінде қазақ жасылыш қызмет істеп жүрген кезімде 1968 жылы Армениядан гвардия полковнигі Вартанян дейтін азаматтан хат келді. Осындай Кәкітай Қымызбаев дейтін азамат болып еді. Өз туған еліне оралды ма екен, бар ма екен, соны білгім келеді. Шын мәніндегі керемет қаһарман, батыр еді. Оның батырлықтарын айтып өзі Гродненская правда дейтін газетіне үлкен мақала жазыпты, соларында жіберген көрінеді. Вартаньянның хатын түгелдей аударып Лениншілдікке жарияладық. Мұны білетін азаматтар болса хабарлассын деп. Газетке редакцияға жаңағы хаттар жауып кетті, біраз білетін адамдар шықты. Осылайша үлкен ізденіс өз нәтижесін көрсетті. Білетін азаматтардың айтуымен көп жылдар жұмбақ болып келген суреттегі аттылы офицер жарсылық Кәкітай Қымызбаев екені белгілі болды. Жинақталған мәліметтердің негізінде 1968 жылы 9 мамырда жазушы Қадырбек Сегізбаев «Ол жарсудан еді» деген үлкен очеркін жариялайды. Біздің жарсу дейтін ауыл, ол кезде «Правда» газет атындағы колхоз болатын. Сол газеттен 400-ге жуық азамат аттанған екен. Солардың ішінде некен саяқ, оның бірі ғана елге қайтадан оралған оның өзі. Солардың бірі болып Кәкітай Қымызбаев дейтін біздің жерлесіміз, бүкіл ауылдың мақтанышы, ол да сол соғысқа 41 жылы атталған. Мынау Конев атындағы атаскер дивизиясының құрамындағы атаскер барлаушыларының басқарған гвардия аға лейтенанты болған кісі. Кәкітай Қымызбаевтың атаскер дивизиясының құрамында болуы, атаскер барлаушыларын басқаруы бекер емес деді. Ауылдастарының айтуынша, Кәкітай бала кезінен жылқы жануарына жақын боп өседі. Малдың тілін түсінетін қасиеті де жоқ емес екен. Ал соғыс басталғалы айнымас серігіне айналған рулет атты аты Кәкітайдың бұйрықтарын бұлжытпай орындайтын ақылды, нағыз сәйгүлік деседі. 41 жылы тура сол күні 20 шілдеде тағы да мынау жау қоршауына түсіп атласып жатқан кезде сосын жаңағы жараланып аттан құлап түседі. Рулетіне кет дейді, жұртпен бірге шауып кетеді аты. Өртеніп жатқан үйдің ішіне кіріп жаңа батпаққа аунап өзіне от тимес үшін үйдің ішіне кіреді ғой. Енді қазақтың баласы біледі, үй өртенгенмен де пештің өртенбейтіндігін. Үйдің ортасы үлкен пештір екен, соған кіріп алып жаңағы айғай шу біткенше, дегенменен дәл үйдің өртенген үйдің іргесінде 10 метр жерде немістің дзоты пулемет сайрап тұрады. Сол кезде бұл граната тастап, сосын барса жаңа пулемет әлі қызмет істеп тұр екен дейді. Пулеметті қайта бұрып немістерге қарай бұрқатып оқатқан кезде біздің әскерлерді көтерілген ғой, немістер қашқан. Осы ерлігі үшін ол кеңес одағының батыры атағына ұсынылады. Бірақ сол кездегі саясаттың салдарынан болар, ұсыныс сол ұсыныс қалпында сөз күйінде қалып қалады. Біздің атақты баукеңнің өзі де Совет одағының батыры деген атақты кейіндеп алды. Ол кезде атақ беру дейтін өте қиын шаруа. Бірақ тағы сол Ұлы Отан соғысының жаңағы бірінші дәрежелі орденмен наградталған, сол кезде марапатталған. Кәкітай Қымызбаевтың жеңіс жолындағы көзсіз ерліктері үшін әр жылдары алған марапаттары аз емес. Қызыл ту, Қызыл жұлдыз, бірінші және екінші дәрежелі Отан соғысы ордендерімен, ерен ерлігі үшін, Сталинград қорғағаны үшін медальдарын иеленген. Ұлы Отан соғысы басталғаннан 1942 жылдың 1 қаңтарына дейін
Қазақстаннан әскер қатарына 300 мыңдай, ал соғыс кезінде 1 миллион 200 мыңнан артық әскери міндеттілер шақырылды. Соғыстың алғашқы күндерінен бастап, жер-жерде әскери құрамалар мен бөлімдер құрыла бастады. 20-дан аса атқыштар және атты-әскер дивизиясы, 6 бригада құрылып, майданға жіберілді. Сондай-ақ соғысқа 14,1 мың жүк және жеңіл автокөлік, 1,5 мың шынжыр таван трактор, 110 мың жылқы және 16 мың арба жіберілді. Кәкітай Қымызбаев Мәскеу түбіндегі шайқаста Харков бағытында жауға күйрете соққы беруде аянбаған ерлердің бірі. Сталинград үшін күресті, Смоленск, Дондағы Ростов, Курск, Белгород, Молодечно, Лида, Гродно қалаларын азат ету жолында шайқасты. Талай-талай қиын күндер бастарынан өтті. Ажал мен жекпе-жек қалған күндер де аз болмады. Деректерге сүйенсек, Кәкітай Қымызбаев жаумен күресте немістің 205 солдаты мен офицерінің көзін жойған. 1944 жылы шілденің 23-де Кәкітай бастаған топ мәлімет алып келу үшін Сапоцкин маңында бекініп жатқан немістердің ішіне барады. Немістің қанша әскері барын, тағы басқа қажетті ақпараттарын біліп қайтып келе жатқанда, немістер байқап қалады. Сол сәтте аға лейтенант Кәкітай Қымызбаев, «Қоршауды бұзып шығамыз, біріңде қалмаңдар» деп алға шығып, шаба жөнелгенде, оның командир екенін жорамалдаған немістің мергені атып кеп түсіреді. Құлап қалған иесіне қайтайын алып келген рулетті де мерген ойланбастан нысанаға алады. Төрт рет жараланғаннан кейін бесінші жаралану сол ажалына тап келген. Және басқасын барлық қашық құтылып тілінде мәліметінде барғанда Кәкітайдың соғыс алаңына құлап қалғанын көрген аты соның қасында тұрып алады ғой кетпей. Сол кезде иесімен бірге рулетті де жаңа атып құлатып, екеуінің қаны қосылып, сол Сапаскиноза мәңгілікке жол тартады. Осылайша, жарсудан шыққан ер жүрек Кәкітай Қымызбаев Белоруссияны азат ету жолында ерлікпен қаза табады. 1944 жылы шілде айының 23 күні Сапоцкин маңындағы Августов орманына жерленеді. Жалпы соғыстың әкелген зардабы өздеріңіз жақсы білесіздер, өте үлкен. Басқасын қойғанда бір екі үйлі жанның ортасындағы жалғыз ұл. Бұл әкесі Қымызбай деген ертерек қайтыс болып, әмеңгерлік жолымен шешесі бөбі қанды Қымызбайдың інісі Уызбайға атастырған көрінеді. Бұл кісінің артында Сара Бибінұр дейтін екі қарындасы қалса керек. Ең өкініш жері екі отбасының ортасындағы жалғыз сүйеніштері, жалғыз үміт күткен азаматтарынан айырылып қалып отыр ғой. Демек ұрпақ жалғастығы қыздардан болмаса олардан жоқ деген сөз. Ұлы Отан соғысының әкелген қасіретінің бір мысалы сияқты бұл дағы. Соғыс алдында Кәкітай Қымызбаевтың өзі қызмет еткен мектептің оқушылары мен мұғалімдері мектепте Кәкітай атындағы даңқ бұрышын ашып, майдандағы жорықтары мен ерліктерін дәріптейтін материалдар қояды. Сондай-ақ ауылдың белсенді азаматтары мен жанашыр азаматтарымен бірігіп, Сапоцкиндегі зиратын тауып, басына гүл шоқтарын қойып, туған жерінен бір уыс топырақ салып қайтады. Бұл да ел үшін жанын қиған азаматтың рухы алдындағы бір парыз еді. Сол кездерде ол оққан мектептің, бәріміз оққан мектептің аты «Правда» газет атында 8-7 жылдық мектеп болатын. Сол мектептің атын Кәкітайға беру туралы біраз ұсыныстар болды. Бірақ тағы өздеріңіз жақсы білесіздер, «Правда» газеті бүкіл әлемде дүрілдеп тұрған бірден бір партиялық газет. Оның атын өшіріп, атын Совет одағының батыры атағын алмаған, бар болған 5-6 орден, 6-7 медаль алған кісінің атына бере қою дейтін, өгіздің мұрын жұдырықпен тескендей өте қисынсыз шаруа еді. Сондықтан бұл мәселе қанша көтерілсе де сол үй қалып қалды Кәкітайдың атына берсе. Сосын Зайсан қаласының өзіне бір көшенің атын Кәкітайға қиюға болады ғой деп ойлаймын мен. Ал суреттің тарихына келетін болсақ, офицер соңғы кездері Алматыға демалысқа келгенде түскені анықталды.
соғыс кезінде үлкен ерлік жасағанда арнайы демалыс күндерін беріп отырған ғой. Вагон менен аттарын атын әкеліп деген әңгіме бар. Міне, Кәкітай Қымызбаев сынды елін, жерін сүйген жүректілердің қажымас қайраты мен қайсар рухы, қаһармандығы мен отанға деген сүйіспеншілігі осылайша аса қатыге сұрапыл соғыста женіске жол ашты. Сондықтан ел үмітін ақтаған ерлерін халқы мәңгіге естерінде сақтайды.